Ей, қатыным! Ей, қатын! Бері кел. Ау, не дейсің? Фундаментіңді құйдым, қабырғаңды көтердім. Қымбат обой деді, міне, дайын тұр. Пластигің готов. Қымбат есігіңді құрып қойдым. Айна шкафың қасында тұр, міне. Паровойың мынауский. Ары қарай не дейсің енді? Жоқ, соғын соққансың ғой, рахмет. Сен байқайсың ба, ана үйге бір нәрсе жетіспейді негізі, өзің көрші. Не ол? Жоқ, жалпы өзің ойлашы, не жетіспейді деп ойлайсың? Жоқ, мына үйге не жетіспейді деп ойлайсың? Жоқ, жалпы не жетіспейді деп ойлайсың? Жоқ, жетіспейді ғой точно. Ей, мен саған не керек екенін білемін мен. Кілем ба? Сен айтпай ақ, мен оны таңдап қойғанмын. Өзім Нұргелді деген бауырым бар. Соның «Кілем kz» деген парақшасында не сочный, точный кілемдер бар ғой, үйдің размеріне сай. Ой, качествосын енді айта алмаймын. Бір, екі, үш. Бля, ана кілемдері ше, шынымен әдемі екен, иә. Бля, бірақ тағы бір нәрсе жетіспейтін сияқты ше. Істейді мен байдың қызы байған.